Алматы шахары тағы да бір тамаша мейрамхана кешенмен толықты. Бірақ бұл басқа мейрамханалардан өзгерек. Бұрын зәм-зәм деп аталған шағын дәмхана болған. Халал тағамдармен талайды тамсандырып, көптің таңдайында тамаша дәм қалдырып жүрген еді. Бүгінде осы шағын асхана көлемін кеңейтіп, Әл-Хайыр атты үлкен кешенге айналып отыр. Қасиетті Рамазан айының берекелі күндерінде осындай үлкен бір орталық ашып отырмыз. Халал орталық алдыңғы уақытта біз 3 жыл бойына зәмзәм кафесі ретінде, зәмзәм асханасы ретінде көптеген қонақтарымыздың жүрегінен жылы орын тауып, ұнап кеңейіп, күннен күнге тұтынушыларымыз көбейе бастағаннан кейін осындай бір кеңейік, осыдан да бір үлкендеу орталыққа айналайық деген ниетпен Әл-Хайыр деп орталығымызды ашып отырмыз. Қашанда қазақ халқы әр істің артын қайырын күтетін халық, сондықтан осы орталығымызды әрі қарай кеңейтіп, осы халал индустрия жағында өзіміздің бір үлесімізді қосайық деген ниетпен ашып отырмыз. Әл-Хайырдың кешен аталуының да себебі бар. Бір жағынан 60-70 адамды қонақ күтуге арналған қонақзалы болса, екінші жағынан кез келген адамға ұжыммен немесе достарымен бас қосып отыруға арналған бөлек-бөлек орындары бар. Сыртында жаздық алаңқайлары да орналасқан. Онда кез келген қонақтың көңіл хошына қарай ас мәзірі әзірленеді. Мейрамхананың сол жағында халал дүкен орналасқан. Онда таза, сұрыпталған халал азық-түліктер мен сусындар сатылады. Кешен басшысы Ақнұр Марат қызының айтуынша, Әл-Хайырдың тігін цехі, дәмханасы ашылмақша. Онда қолының икемі бар, жұмыс істеуге ниетті азаматшаларды жұмыс қалатын көрінеді. Бұрын шағын ғана асхана болып танылсақ, енді алдағы уақытта тойларға, шағын отырыстарға арналған осындай қонақ күту залымыз, жанымызда шағын маркет дейді, шағын дүкеніміз де ашып жатырмыз. Қасында киімдер дүкені, дәріхана сияқты осы орталығымызды қамтып отыр. Бұл орталық кешенді орталық болады. Бабаларымыз қашанда адал ас ішіп, таза тамақ жол қолданып, жеуді алдарына мақсат тұтып, соны дәріптеген қашанда, сол біз солардың жалғастырушысы болайық деген ниетпен адал ас, адал қызмет түрлерін ұсынуға әрқашан дайынбыз. Негізгі мақсатымыз осы. Бүгінде елімізде халал индустриясына ерекше көңіл бөлініп келеді. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының жанынан құрылған халал даму жауапкершілігі шектеулі серіктестігі еліміздегі халал өндірістің дамуына, өркендеуіне ерекше ықпал жасап отыр. Қазірдің өзінде отанымызда 600-ден аса мекеме, өндіріс орындары, асханалар мен мейрамханалар халал стандарттарына сай жұмыс істеуде. Әл-Хайыр мейрамханасының тұрақты қонақтары да бар екен. Кешен басшысы келген әрбір қонаққа жылы шырай танытып, көңілін баурап алатын көрінеді. Сондай бір тұрақты қонағының бірі жігіттер квартетінің мүшесі Айдар Тұрғанбек. Бұл мейрамхананың қонақжайлығы мен қызмет сапасының жоғары екенін айтып, ағынан жарылды ол. Мен осы маңда тұрам өзім, сондықтан мен маған бұл мейрамхана ашылғаны 3-4 жылдың көлемі болды. Есімді қате айтпасам. Мен тұрақты бұл осы жерге келушілерім маған өте қатты ұнайды. Одан кейін бағасы жағы да өте ыңғайлы. Одан кейін сыйлау, құрмет ету, адамды күту, адамды шығарып салу өте бір жоғары деңгейде. Мынау бүгінгі Әл-Хайыр мейрамхана үлкейіп отыр екен. Мен өте қатты қуанып отырмын қазір, өйткені бұндай спирттік ішімдік қоймайтын халал тамақтанатын орындар әлі бізде жеткіліксіз әлі. Сондықтан мынау басында кішкентай болып ашылған жер, мынау қазір мінекей үлкейіп кеңінен тарап жатыр. Құдай қаласа осындай Әл-Хайыр деген ресторан сияқтылар елімізде көбейе берсін. Кешен басшысы қасиетті Рамазан айының құрметіне ауызашар берді. Онда елге белгілі ақсақалдар да болды. Шаһарда осындай халал орталықтың ашылғанына олар да дән риза. Адал ас денсаулық кепілі екені айтпасы да белгілі. Адал кәсіп ізгіліктің қайнар көзі. Адалдық кіршіксіз тазалықтың бейнесі. Ал осындай таза жолмен еңбек етіп,
таза тағамдарын тұтынушыларға тарту ететін кәсіпкерлеріміздің ісіне Алла береке берсін. Әл-хайыр баршамызға хайырлы болсын. Арман Серек, Аслер Жумадулаев, Асыл Арна.